Сәлем, достар! Эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірген Азым Қайрат. Әлеметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Facebook компаниясының атауы енді Мета болғанында естіген шығарсыздар. Бұл тақырыпта желідегі ағайының назарынан тыс қалмады. Қоғам белсенділері, блогерлер мен журналистер тарапынан желіде біраз посттар жазылып жатыр. Біраз посттар жазылып, өзгерістің жаман жақсы жақтары таразыға салынып жатыр. Марк екі оқпен семіз қоянды таңда батып отырған сабаз. Бірінші оға әлемдегі сұранысты дәл тауып, пікір бөліскісі келгенге ашығалаң жасап қойды. Екінші оға біздің бұл қалауларымызды басқан лайк пен қай мәселені белсенді талқылауымызды бақылаған жасанды интеллект робот сарапшы арқылы қанағаттандырып отыр. Екі оғының арқасында семіз қоянды сұлатып салып, яғни миллиардтаған долларды қалтасына басып жатыр. Осы цифрлық көштен қазақ баласы да қалып қоймау керек. Алмас Ержан есімді Facebook қолданушысы Метаның логотипін арғындармен байланыстырды. Компания жасаған шексіздік белгісін біздің ата-бабаларымыз баяғыда ойлап тапқан. Сондықтан олар бізге қарап бой түзеуі мүмкін деп әзілдеді. Жалпы қандай да бір ақпаратпен бөліспес бұрын және инвестиция жасар алдында ақпараттың анық қанығын біліп алған дұрыс. Мысалы, компания атауы Мета бол өзгерді дегенде инвесторлар ақшаларын байқамай басқа канадалық Метаматериал деген компанияға салып жіберген. Сөйтіп, әлгі мекеменің акциялары бір мезетте 25%-ке шарықтап кеткен. Сол себепті өте мұқият болу керек. Шымкентте арақ шығаратын жасырын цехтің бары анықталды. Көлеңкелі кәсіпті сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері Дербес көшесінде орналасқан кафеден тапқан. Ресми ақпаратқа сәйкес жасырын цехті 28 жастағы қала тұрғыны ұйымдастырған көрінеді. Тексеріс барысында жасанды есепке алу бақылау таңбалары бар, 6000 бөтелке алкоголь өнімі құрамында спирті бар 1200 литр сұйықтық тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жыл басынан бері жалпы бұл өңірден 11 астыртын цехтің бары белгілі болды. Нәтижесінде 20000 бөтелке 900 литрден астам спирт және 20000 есептеу бақылау маркасы тәркіленді. Алкоголь өнімдерін қолдан жасау мемлекетке үлкен экономикалық зиян келтіреді және азаматтардың денсаулығына елеулі қауіп төндіреді. Бұл заңсыз әрекет үшін 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу немесе айыру қылмыстық жауапкершілігі қарастырылғанын еске саламыз, деді департамент өкілдері. Димаш Құдайберген Жапонияда өтетін танымал бағдарламаға қатыспақ. Телетуындының бір саны аспан асты елінің белгілі әншісі Коджи Тамакиге арналады. Түсірілім жұмыстары Жапонияда өткенмен отандасымыз бұл бағдарламаға онлайн режимде қосылып өнер көрсетпек. Димаш 2017 жылы I'm Singer байқауына қатысқанда Тамакидің әнін орындаған болатын. Тиісінше әншінің тыңдармандары бұл әнді асыға күтіп отыр. Бұдан бөлек осы аптада Димаш Dear Star-ын тағы бір ақжолтай жаңалығымен қуантты. Оның Fly Away әні Billboard Hot Trending Songs чартының үздік 20-лығына кірді. Чартта жерлесімізбен бірге Coldplay, BTS сияқты әлемдік деңгейдегі танымал топтар мен Adele, Harry Styles сынды белгілі әншілер тұрақтаған. Сол себепті мұндай рейтингке ену үлкен жетістік. Бұдан кейін Димаштың тыңдармандарының қатары 2 есеге, тіптен 10 есеге де артуы әбден мүмкін. Желі қолданушылары әлбетте ақжарма тілектерін жаудырып, отандасымызға чарттың үздік үштігінен көрейік деп сәттілік тілеуде. Ал алматылық Анастасия Шикатилова Латвияда фитнес пен бодибилдингтен өткен чемпионатта әлемнің абсолют чемпионы атанды. Анастасия мамандығы бойынша экономист, бірақ 2019 жылдан баста фитнес-модель әлеміне бет бұрған. Бүгінде бодибилдингтен Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы. Бұдан бөлек Arnold Classics 2021 турнирін 2 мәрте жеңіп алған көрінеді. Осыдан 15-20 жыл бұрын елге жеңіс әкелді дегенде тек спортшылар, әншілер мен қолөнер шеберлері ғана бой көрсететін еді. Қазір барлық салада үздік болуға талпынып келеміз. Бодибилдингтен әлем елдерін таң қалдырамыз деп кім ойлаған? Бағдарламамыздың соңын әлем жаңалығымен тәмамдасақ. Бірнеше ай бұрын неміс өнертапқыштары Aero таксиді ойлап тапқан болатын. Олар Италия және Франция авиакомпаниясымен ұзақ мерзімді келісім шартқа отырып, транспорттың жаңа түрін іске қосуды жоспарлап отыр. Aero таксилердің бірі қазір Рим аэропортында тұр. Пилоттық режим сәтті өтсе, велокоптер 3 жылдан кейін жұмыс істемек. Менде әзірге осы. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.